Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сіздермен қарапайым математикалық ұғымдарды қалыптастыру оқу қызметін өтетін боламыз. Заттар тобын салыстырып, артық, кем, тең белгілерін үйренетін боламыз. Ұйымдастырылған оқу қызметін бастамас бұрын менімен бірге шаттық шеңберін қайталайық. Жабырқауды білмейміз, жалқаулықты сүймейміз. Біз талантты жас ұлан, үлгі аламыз жақсыдан. Жарайсыңдар балалар. Оқу қызметіміздің бірінші тапсырмасы заттарды санап салыстыр дейді. Қанекей заттарды санап салыстырып көрейік. Бірінші суретте 2 қызанақ және де 1 қырыққабат берілген. Қайсының саны көп? Дұрыс айтасыңдар. Қызанақтың саны көп. Демек қызанақ артық, оған артық белгісін қоямыз. Ал екінші суретте қандай заттар берілген? Дұрыс айтасыңдар. 2 алмұрт және де 3 алма берілген екен. Алмұрт алмадан кем екен. Бұл жерде кем белгісі қойылады. Ал үшінші суретте 1 ананас және де 1 лимон берілген. Екеуінің саны бірдей болып тұр. Демек бұл жерге тең белгісі қойылады. Өте тамаша балалар, бірінші тапсырманы жақсы орындап шықтыңдар. Сендердің назарларыңа тең, артық және де кем белгілері берілген. Осыны естеріңде сақтаңдар. Оқу қызметіміздің екінші тапсырмасы суретте қандай доптар артық? Суретке сәйкес дұрыс жауапты тап деді. Қанекей доптарды санап, артық допты және де кем допты анықтап көрейік. Жарайсыңдар балалар. Екінші тапсырманы өте жақсы орындап шықтыңдар. Келесі тапсырма достарыңа гүлдерді санауға және салыстыруға көмектес. Бұл тапсырманы аналарыңмен бірге отырып орындап көріңдер. Жарайсыңдар балалар. Енді төртінші тапсырмада суреттегі заттарды сана. Не артық, не кем екенін айт. Суретте бізде нелер берілген? Дұрыс айтасыңдар балалар. Бұл жерде бізде мысықтар берілген екен. Қанекей, санап көрейікші. Бізде қара мысық нешеу екен? Дұрыс айтасың. Қара мысық 4 екен. Ал сары мысық ше? Жарайсың. Оның саны 2. Ал ақ мысық нешеу екен? Өте тамаша. Оның саны 3 екен. Демек бізде қара мысық артық, ал ақ мысық кем болып тұр екен. Өте тамаша балалар. Бұл тапсырманы да керемет орындап шықтыңдар. Осымен біздің оқу қызметіміз аяқталды. Сендер өте жақсы қатыстыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар.